Елімізде бірінші маусымнан бастап жұмыссыздарға әлеуметтік жәрдемақы төленеді. Бұл денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің жаңа жобасы бойынша жүзеге асады. Жаңалық тек бұл ғана емес. Вице-министр Светлана Жақыпованың айтуынша, осы жылдың соңына дейін мүгедектікке қатысты жәрдемақы тағайындау бойынша бірқатар қызмет автоматтандырылады. Мүмкіндігі шектеулі жандарды техникалық құралдармен қамтамасыз ету бойынша жасалатын шаруалар зейнетақы тағайындау мен бала тууға байланысты әлеуметтік жәрдемақылар дайындауда осы жүйемен орындалатын болады. Мұның ыңғайлысы сол, азаматтар мекемелерге барып тізім бойынша құжаттар тапсырып табан тоздырмайды. Тек электрондық үкімет порталында авторизациядан өтіп, оның электрондық цифрлық қолтаңбасы болса болғаны. Ал жұмыссыздарға төленетін жәрдемақыға бәрі бірдей ие бола алмайды. Не всем будут выплачиваться социальные выплаты по патентам. Жәрдемақыны тек әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысқан адам ғана алады. Ол азаматтар жұмыспен қамту орталықтарына жұмыссыз ретінде тіркеліп қана қоймай, жұмысынан айырылған жағдайда мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлемдер тағайындауға құжаттарын рәсімдей алады. Ол үшін мемлекеттік зейнетақы төлеу орталығына немесе халыққа қызмет көрсету орталығына қосымша барудың қажеті жоқ. Социальное страхование